Хей, барлықтарыңызға сәлеметсіздер, сіздермен Ясин. Бүгінгі видеода біз Искон серверіне обзор істейтін боламыз. Аңшы, кеттік, видео бастаймыз. Кеттік, ал бастаймыз. Бізде бірінші осындай қамал. Так, міне, достар, бізде осындай сервер, осындай қамал соғыпты. Осындай керемет сервер. Міне, бізде осындай кереметтей қамал, кереметтей сервер осындай. Егер кіргілеріңіз келсе, қазір экранға шығаратын боламын. Мінекей, шығардым. Енді өздеріңіз скриншот таба аласыз или описанияға қалдырып кетемін и комментарийға да қалдырып кетемін. Мінекей, осындай әрі әдемідей сервер. Кіргілеріңіз келсе, кіріңіздер, күтеміз сіздерді. Осындай қамал бар, өздеріңізге үй салсаңыздар болады. Бұлттар мешать етіп жатыр мына жақта. Мына жақта спавннан, мына жақтан шығасыздар сіздер. Сіздерде выживание или креатив болуы мүмкін, тегін креатив дейді. Міне, мынау менің скинім, білмеймін неге қойып қойғанын. Міне, осындай әдемі сервер. Өздеріңізге үй соғасыздар ма, өздеріңіз білесіздер. Міне, осындай әдемі қамал, осындай сервер. Өздеріңіз кіріп, қалғанын көретін боласыздар. Сіздермен болған Ясин. Және осы сервер ұнаған болса, арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Давайте.